Уақыт адамға өз өмірін бағалауына әрдайым мүмкіндік туғызып отырады. Бүгін оқта-текте жауынгерлік альбомның сарғайған беттерін ашып отырып, сол бір шақтың сазда өніне елте жастығымды сағына есім аламын. Ол кезді мен бойымда өлшеусіз күш қуаттың атойлап, ырық бермес жастықтың нағыз шыңына болар еді. Бүгін кеңестік жүйе деп айтар таққан кезеңде біз өміріміздің ең бір аяулы шақтарын өткізгеніміз рас. 15 одақтас республиканың өрімдей жастары бір тудың астында бір жүрек, бір тілек, бір білектей жұмылып, бір сапта әуе мен құрлық, теңіз бен оның тұңғиық түбімен шектескен шекара тыныштығын қорғап, отанымызға асқан сүйіспеншілікпен қызмет еткен. Ал қазір отанға деген сүйіспеншіліктің мәні де дәмі де бөлек. Міне сонау көк мұхитты шарлап, тұңғиықты кезіп жүрген кезінде елді аңсағанда айтатын ғажайып әнді бүгін шәкірттерім қолдарын жұдырықтай жүректеріне қойып тұрып шырқағанда сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес айрықша сезімге бөленем. Әрбір адамның отанына деген сүйіспеншілігі мен мақтаныш сезімін дәл баяндайтын осы бір ән қазір елімнің ән ұранына айналған. Болат мектепке қайтадан оралды. Болат тек қана сазгер ғана емес, ол барлық музыкалық мына аспаптарды ойнай алады. Қазір мектепте арнайы үйірмесі бар, ұйымдастырып отқан, балалары қалалық деңгейде өткізіп отқан шаралардан орын алып жүр. Әрбір баласына манағы жанын түсіне білетін нәзік, қолынан келген баладан аямайтын сондай ұстаз. Мына ерке жайықты еркін кезетін кемелердің өзі шойырылып мұзға қатқан қаңтардың қақаған аязында мен күнде өзім сабақ беретін мектебім апаратын қара жолға түсіп алып, денім сау, қол аяғым бүтін болған жастығымның тамаша шағына ойыммен жиі оралам. Кейін туған жерге оралған кезімде жаны мен жүрегі әсем бір ырғақ пен әуен тілеп, саусақтары сазды аспапқа жан бітірген жас жігіттің аспаптық ансамбльдің белді мүшесі болып шыға келуі заңды құбылыс еді. Өз өмірімді өте әдемі ерімнен бастағандықтан оны кәсіби біліммен ұштастыра арнайы оқу орнына оқуға түсіп те үлгерген. Ансамбльдің сәтті әрі табысты талай гастрольдік сапарлары кейін шетелде өнер көрсетуге мүмкіндік сыйлаған. Гурьев облысының атынан өнер көрсетіп жүрген топ сол кездің өзінде Атырау көркемөнерпаздар халық аспаптар ансамбль деп аталып Атыраудың даңқын асқақтата түскен еді. Ал олардың ал жерде бүкіл кеңестер одағының атынан өнер көрсетіп қайтуы ансамбльдің ғажайып жетістіктерінің бірі болып тарих бетінен орын алғаны рас. Ән-күй сабағы кішкентай бүлдіршіндердің бойында ең әсем сезімдерді, ең асыл адамгершілік қасиеттерді оята алатынына сенімім мол. Балалар әрбір сабақта музыканы терең сезіне, әдемі би қимылдары мен бойын тіктеп, сыр мен сымбаттың сырына қаныға түседі. Баланың болашақта өнер жолын таңдап, оны шынайы өмірлік серігін айналдыруына тек музыканың құдіретімен қол жеткізуге болады. Мен
осы мектепте сабақ беру жүрген кезінде не Қайдар Темірбек деген бір өзінің оқушым болған. Өзі сондай талпынат еді, мына домбыраның күй тартқанда нері қалай, өзі ізденіп, өзі талпынып жүретін еді. Сол кезде үйреткен жаңа өзімнің оқушым, қазір дейтін ол жаңа мына колледжді бітіріп, музыкалық содан консерваторияны бітіріп келді. Қазір мына Дина Нұрпейісова не оркестрінде өзі еңбегін жалғастырып жатыр. Өзі қазір атақты күйші, өзі скрипкада ойнайды, жаңа гитарда ойнайды. Ойнамайтын енді инструмент жоқ өзінің. Ал сол енді осы Атырауда жақсы музыкант. Одан Жарас деген өзінің осы Ғайни Мұратбай мектебінде бітірген. Біздің осы Қойшыбаев, әлгі Мәкәлім Қойшыбаев атындағы музыкалық школында Баян қаласына бітірді. Өзі мектепте сондай талантты бала болды. Хорда, жаңа жеке әндерін айтып. Қазір ол жігітімізде қазір осы халыққа танымал болып, өз өнерімен танылып жатыр Жарас деген. Енді мұнда енді шәкіртсіз ұстаз тұл дейді ғой. Енді өзің шәкіртің, жаңа өзің жаңа үйреткен, жаңа баптаған шәкіртің өзіңнен артық асып атса, содан артық бақыт жоқ қой деп ойлаймын. Бүгін альбом беттері де мен және менің өмірім жайлы үнсіз қала алмайды. Сол кезде тепсе темір үзетін өнерлі де сымбатты жігіттен сезімнің ауылда алыс емес еді. Жай достықтан сүйіспеншілікке ұласқан таныстық ауылдағы әдемі дәрігер қызбен көз қызығар жұп түзіп шаңырақ көтерген. Міне бүгін осының бәрі көз алдында көлбеп, көңіліңді босата, санада аңқасы кепкен сағынышты маздатады. Бұл кезде мен мектепте музыка пәнінен сабақ бере бастаған. Әрине, шаңырағымыздың шаттығын көп ұзамай дүниеге келген үш бірдей ұлым еселей түскен. Үріп ауызға салғандай сүйкімді жарым мен өмір әсем бір ырғақпен өтіп жатқан. Тек сол бір жан үйін салуға қайта-қайта асарға шақырып келмегенде мүмкін бәрі басқаша болар ма еді? Кім білсін. Содан екі бел омыртқам, кетіп, содан үлкен ота жасады. Қиындық өте көп болды. Онда шалқамнан жаттан белім қатып қалған, тұру жоқ. Жаңа сол бір жылдың үстінде шалқамнан жаттым, қозғалмастан. Содан кейін 1990 жылы Қарағандыға ұшып, сол Қарағандыда қайталап екінші ота жасалды, операция жасалды. Онда да жаңа омыртқаның пластигін алып қайтадан жасағанда, онда да ешқандай нәтиже бермеді. Содан сол Қарағанды қаласында шахтерлардың клиникасында 7 ай жатып емделдім. Содан кейін ауылға қайттым. Өзім емдеген дәрігерлерім ол медицина болды жұмысын істеп, енді өзің тағдырыңды өзің шешесің, өзің көресің, өзің емделесің деді. Міне мен осылай ұзаққа созылған дәрігерлік емнен кейін мүгедектер арбасына отырған күйімде өмірімнің екінші кезеңін бастаған ем. Содан екі жыл уақыт өткенде сол кезде мектеп директоры өзімнің Жанболай Өтебай жаңа қасындағы заучы Қызылбай Дәмеш деген апайымыз болды. Сол екеуі бір күні мені үйде сырнай тартып отырғанымда ол келген. Сол келіп мектепке қайтадан айналайын жұмысын жалғастыршайшы деді. Мен өзім сол көшеге шығудан, сол балдардың арасына барудан жаңа ұялып, өзімді кем санадым былай қарағанда. Балдарға қалай көрінемін мынадай арбамен, болмаса қалай ұжымның арасында жүремін деп, өзімді сол бір сондай кем санап барғым келмеді. Соған оларға кейін қайтардым. Содан уақыттар өте келе тағы да ол екеуі келген жаңа Өтебай ағамыз бен Дәмеш апамыз келіп, қой сен отырма бүйтіп, әлде де келіп оралшайшы өзің ұжымыңа деп. Соған бір күні өзім ойланып, сол бір күні қайтадан сол мектебіме жұмысқа бардым. Мен жаңа жұмыс бастағаннан кейін соған күш жігерім жаңа қайтадан жігерлерім қайраттанып кеттім. Сол еңбектен кесін адам жаңа өзіңнің ауруыңды ұмыта бастайды екенсің өзіңнің. Сен
өзің сау адамдармен сау адам сияқты бірге жүрін деп ойлайсың. Бүгін жанымдағы жазылмас дерттем деп, өксік пен өкінішке толы сол шақты ұмыттырып, көңілімді көкке көтеретінде осы сәбилер. Мен әрбір өткізген сабағым арқылы, оларды халықтық музыканың сырына тереңірек көңілдіре отырып, өнерге деген шексіз ықылас пен құштарлықты сіңіріп келем. Мен өз ісінің жемісін күткен бағбан тәрізді. Әрбір оқушының болашағынан өз еңбегімнің үлесін іздеймін. Бұл да өзінің ерекшелігімен, жаңағы ән күйімен, басқа не сазгерлермен, не композиторды тануымен, дүниені тануымен өз ерекше. Жаңа балаға да қызық пән деп ойлаймын. Неге десең, бүкіл дүниежүзінде музыкада шекара жоқ дейді. Сол шекарасыз бұл сондай пән. Музыка ән саз дейтін адам жадыратады, емдейді деген өз қазақтың өзінің күйінде де әнінде де айтылады ғой. Бұл өзі балдармен жұмыс істеу өзіме өте ұнайды, қызықты. Кештер болады. Міне осы салаларға манаға біз Болатқа алдына ақылдасамыз Болатпен. Осы сараны ұйымдастыру жөнінде сіз көркемдік жағына қандай көмек берілесіз деген мезгілде Болат өзінің мына денсаулығына қарамастан сол шараны жақсы аяғына дейін аяқтап шығуға, сол мақсатына жетуге жұмыстанып отырады. Өте жауапкершілігі мол ұстаз деп білеміз. Білім ғана әлемнің қозғаушы күші болып табылады. Сондықтан мектеп өміріндегі әрбір оқиға мен мәдени іс-шара бала жүрегінен орын алатындай мазмұн мен әсерлетіп ұйымдастырылуы тиіс. Бүгін Бөкенбай Құмарлық жетекшілік ететін Ғани Мұратбаев атындағы орта мектептің ұстаздар ұжымы кез келген іске кәсіби шеберлікпен көңіл бөледі. Әрине, әрбір ұстаз келісіп ішкен дүниенің келісті болып шығар сөзсіз. Көмінігі Болатпен бастауышқа сасырақ береді. Енді сол арбасымен бар балдарын алдында отырады, алдына баянын алады, ән салады. Болат ортаның бұлай думан шалын, балдарды өзін ілестіре біледі. Өмір адамға қуаныш пен қайғы, жамандық пен жақсылығын домбыраның қош шегінен төгілген күй тәрізді қатар сыйлап өтеді екен. Бүгін тағдырым небәрі 22 жасында бәрімізді тастап дүниеден озған үш ұлымның үлкені Амантайымның қос қарашығында екі баласын мәпелетіп ата атандырып та үлгеріпті. Екі ұлым Аслан мен Руслан да өзім бастаған өнердің көшіне ілескен. Бір кездегі қайғы да бүгін ұмытыла бастаған. Келінім, қос немерем бар. Өмірдің қиын қыстау кезінде қасымнан табылатын Раушаным мен отбасым сол айрандай ұйыған күйінде береке мен бірлігінен ажырамаған екен. Сол баяғы үйде 30 жылға жуық ғұмырымды арнаған өзімнің сүйікті мектебімде ұстаздық қызметімді осылай жалғастырып келемін. Кей кезде мүмкіндігі шектеулі жандарға байланысты қоғамның бейғамдығы ғана көңілін алаңдатады. Енді адам болғасын өзінің алдында не күтіп тұрғанын білмейді ғой. Алдында не боларын ойламайды. Мысалы, мен де жас кезімде алдында не болғанын мен ойлаған жоқпын. Не мынадай болып қаламын ғой, мүгедек болып қаламын, менде ой болған жоқ. Мына бұл да өмірдің, тағдырдың бір өзінің жазғаны болар. Дегенмен осындай отырған біз сияқты адамдар көп қой, мыңдаған. Енді үкімет тарапынан осындай адамдарға жаңа мен сияқты бір енді кішкентай да элементарный зат болса да, ол мысалы арабада отырғанға мысалы бір жерден бірдеңе алу я жатып тұру өте қиын болады. Үкімет тарапынан мысалы мен сияқты осындай мүгедек жандарға мысалы жаңа жайлы үй благоустроенный дом дейді ғой, сондайлар болса адам өзі талпыну үшін сондай жаңа үкімет тарапынан мына жұмыстар берсе мысалы жаңа үйде қарап жатқан адам еңбек істемеген ол дейтін қиын ғой жату.
сондайларға жұмыс табылып, жаңағыдай жайлы пәтерлер беріп, бұл сондай болса неге ол? Мүгедек адамда ол үкіметтің, қоғамның бір несі, мүшесі, ол да жұмыс істей алады. Мысалы, сондай талпыныс, күш-қуат берілетін болса үкімет тарапынан. Дәл қазір мен де өз өмірімді мән мен мағынамен өрілген сұлу бір әнге ұқсатамын. Ал оның мен деген кәрлік пен құштарлықтан бастау алған көңілімнің күйіндей еш қашан толастамасы анық. Өткенші бар дүние қасқағымда айқо, ойнап күнген жараса жас шағында жүрия. Қиындық кездер көп болды, бірақ енді мұндай жандар, мен сияқты мүгедек адамдар көп қой. Соның ішінде жастар да бар. Сол жастарға өзім біреуге ақыл айтпаймын, өзімнің тағдырымнан, өмірімнің көргендігімді айтамын. Ондай жастар болса мойымасын, тек қана алға дедім деді. Әр қашанда қиындықты жеңуге өзім күш жігерімді салуым керек деп ойлаймын. Сонда алдағы қиындық пен ауруды жеңуге болады ғой деп сенемін. Аспандағы бөрме айдалғанға айқу, айналғанда бөрмес пайғамбарға жүрегі. Ерте келіп өмірден иншалла мен айқу,